Бұлтыр мемлекеттік органдардың сайтына 143 миллионға жуық кибер шабуы жасалды ұлттық ақпараттық технологиялар акционерлік қоғамы бұл соққыларға тойтарыс бере алған бұл туралы бүгін компания басшысы әсет тұрысов журналистерге мәлімдеді оның айтуынша хакерлер көбіне шетелден шабуылдайды осындай кибер қауіпсіздікке төнетін қауіптерге дергезінде жауап беру үшін ұлттық қауіпсіздік комитетімен бірге ақпараттық қауіпсіздік жедел орталығы құрылмақ вопрос упрощения получения центр призван не мониторить... қауіпсіздік жедел орталығы кибір шабуылдарға түтіп беріп қана қоймай. сонымен бірге ол интернет ресурстарды қорғап электронды үкімет пен мемлекеттік ақпараттық жөлердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін талдауда жасайып. бұл орталықты бұйыл іске қосуды жоспарлап отырмыз